Әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары былтырғыдай қымбаттап кетпейтін болды. Мұның бәрі сауда және интеграция министрінің тікелей бақылауында. Бір жылдың ішінде өңірімізге бірнеше рет ат басын бұрған премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин Шымкентке тағы іссапармен келді. Бұл жолы нендей мәселелер шешіледі? Көрейік. Сауда және интеграция министрінің Шымкент қаласын кәсіпкерлермен кездесуі барысында бірқатар мәселе көтеріліп, ұсыныстар айтылды. Түркістан облысында қазір жылжай мәселесі өзекті болып тұр. Нақтырағы жылжайларды стандарттау жұмыстары жасалып жатыр. Осы айда аяқталатын болады. Одан өзге проблемалар туралы министр тіл қатты. Өткен айда болдым, Мақтааралдан қайтып келе жатқанда соқтым тағы да. Себебі көмір мәселесі болды. Онда шешуге біраз ұсыныстар болды. Біздер сауда-саттық биржада арнайы оларға секция ашамыз. Кеше мына Шұбаркөл көмірдің иелерімен мен кездестім, олар да оған көнеді. Сол себепте былай жалпы айтқанда біздің жұмысымыз фермерларды, ауыл шаруашылықты естіп, шаруаларды естіп, олардың енді ұсыныстарын жұмысқа алып, есеп беруге, шаруа шешуге. Сол себепте бүгін бизнесменде өте қызық, өте жақсы пікір алмасу болды. Кәсіпкерлер де өз кезегінде көкейдегі сұрақтарын қойды. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы төңірегінде сауал көп. Биыл инфляция тағы 1,3%-ға өсті. Ал министрліктің мақсаты ақпанда 0,5%-ға төмендету болыпты. Былтыр бағаға қатысты ең күрделі кезек максималды инфляция наурыз ақпан айларына түскен еді. Вопрос. Әлеуметтік маңыз бар тауарларға ең төменгі мөлшеріне 10%-дық үстемақы қосу мәселесін қарастыру жоспарда бар ма? 10% өздеріңіз қойыңыз керек. Ондай сұрақ болуы мүмкін емес, мысалы, мынандай жиналыстарда. Ол сіздің әлеуметтік жауапкершілігі. Себебі сізді қолдап жатқан біздер емес қой. Мен жаңа қалжыңдап айтып отырмын, біз сізге миллиард беріп жатырмыз, сіз бізге миллион бердіңіз. Сізге халық беріп жатыр, біз емес. Қолдап жатқан. Ертең теріс қарап басын тартып кетсе, дүкеннен ештеңе алмай болды. Ондай да болады әлемде мәселе. Сол себепте бір ұсыныс, сізге сұрақ, бізге көмектесіңіз. Мына СПК-мен бірге істейік жұмысты. Шымкент деген өте үлкен қала. Республикалық деңгейінде. Бағаны осы наурыз айында халықтарға, халқымызға бір подарок берейікші. Министрдің айтуынша, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының құнын барынша түсіру үшін барлық жұмыстар жасалды, бірақ әзірге өспеуін ғана бақылап отыруға тура келіп тұр. Елімізде бағаның күрт өсуі болып жатқан жоқ, дейді министр. Ал пияз бағасына қатысты проблема да шешіліпті қазір. Енді министр осы наурыз айында азық-түлік бағасын түсіру мақсатына қол жеткіземіз деп үміттеніп отыр. Лаура Сарман, Рулан Рүстемов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.